Хабарым жалғастырамыз. Елімізде ұлттық халық санағының алғашқы кезеңі басталды. Бірінші маусым, яғни бүгіннен сұхбатшылар үй ғимараттарын аралап, зерттеу жұмыстарына кірісіп кетті. Кезекті науқанның ерекшелігі оның онлайн түрде өтетіндігінде. Яғни сұрақ-жауапқа қатысушылар электронды құрылғыларды пайдаланылады. Осы мақсатқа арнап, солтүстік Қазақстан облысына 200-ден астам планшет берілген. Аймақтан Самат Қайырден осы сабақтайды. Пугачева, Мапровского. Где у нас Пугачева? Бұл статистика департаменті. Мамандар таң сәріден қызу жұмысқа кірісті. Бүгін ұлттық халық санағының алғашқы кезеңі басталды. Және оны жоспарлы түрде өткізу үшін Петропавл қаласы 86 тіркеу учаскесіне бөлінді. Халық санағына арнайы арналған бағдарлама. Мұнда әр ауданның, қаланың инструкторлық учаскелері, тіркеу учаскелері белгіленген. Мұнда енгізіледі қазір тұрғын үйлер және тұрғын емес үйлер. Айналасы бір айдың ішінде жауаптылар барлық тұрғын үй жайларын нақтылауы міндетті. Әр сұхбатшы 1200 нысандар алып, мәлімет жинауы тиіс. Облыс бойынша 240 адам жұмысқа тартылды. Олар қазір үйлерді аралау арқылы үйлердің тұрғын үй емес екен анықтап, оны картографиялық материалға енгізіледі. Бұл алынған деректер автоматтандырылған базаға аудандастыру модуліне енгізіліп, халық санағының екінші кезеңінің өтуіне барлық ақпараттар дайын болады. Енді санақтың қалай өтетініне тоқталсақ, пандемияға байланысты sanak.gov.kz арнайы сайты жұмысын бастады. Тұрғындар мұнда ыңғайлы уақытында кіріп, анкетадағы барлық 87 сұраққа онлайн түрде жауап бере алады. Болмаса, дәстүрлі форматта сұхбатшыларды үйге күтеді. Я Мусин Айдарбек, я являюсь интервьюером по переписи населения. Мне нужно заполнить адресный справочник. Тәуелсіз Қазақ елінде аталған саяси науқан осымен үшінші мәрте ұйымдастырылып отыр. 2009 жылғы санақпен салыстырсақ, солтүстік Қазақстан облысының халқы шамамен 54 мыңға дейін азайып қалған. Біз ай сайын мәлімет жинап отырамыз. Қазіргі таңда облыста 542 мыңнан астам адам бар. Егер 2009 жылмен салыстырсақ, көрсеткіш төмендеген. Себебі өңірден көшіп кетушілер көп. Оның үстінде бала туу саны азайған. Екі кезеңнен тұратын ұлттық халық санағының әлеуметтік экономикалық маңызы зор. Бұл тек статистика емес. Жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде халықтың отбасылық жағдайы күнкөріс деңгейде анықталатын болады. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, қорытынды жаңалықтар, Петропавл.